Мемлекет және қоғам қайраткері Жұмабек Ташемовтің еңбегін насихаттап, есімін елге таныту мақсатында қалалық ғылыми конференция өтті. Ел іргесін сақтап қалу үшін батыл қадамға барған азаматты ұлықтау шарасына шаһардағы 30-дан аса білім ордасының оқушылары қатысты. Тұлға туралы ізденіп дайындаған жобаларын ұсынды. Сондай-ақ осы мектепте арнайы кабинет ашылды. Онда түрлі тарихи фото деректермен танысуға болады. Жұмабек Ташеновтың 108 туғанына 108 жыл толуына байланысты, мектебіміздің ашылғанына 5 жыл толу мерекесіне байланысты, осындай ғылыми конференция өткізіліп жатыр. Жаңа үш бағытта жұмыстар жүргізіледі. Бірінші бағытта Ташеновтың саяси қызметі және оның Қазақстан тарихындағы алатын орны, содан соң Ташеновтың қазақ мәдениеті мен ғылымының қорғаны, және Ташенов тұлғасы азаматтықтың жарқын үлгісі деген осындай бағыттарда жұмыстар жүреді. Ақиқат заңы жарқырауын, жаңғыруын тоқтатпайтын заңдылық тақырыбында Ташеновтың еңбектері ұлтшылдығы туралы қорғайтын боламын. Және де ол кісінің қазақ жері үшін, қазақ елі үшін жасаған барлық жақсылықтары туралы айтатын боламын. Білген жоқпын, байқауына арқасында білдім. Сол кісінің арқасында көптеген мәліметтер іздеп, сол кісінің жаңағы жасаған жақсылықтарын білдім. Оқушылар білу керек, себебі еліміздің тарихы ол әрбір қазақтың білуі керек міндеті. Және де осындай Ташеновтей елімізді сақтап қалған ер азамат сияқты адамды білмеу мүмкін емес.